Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hurmat jamaat Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ta'ala Imam Ahmad'dan yazgan Zuhd atta кітабын жалғастырамыз, яғни тақуалық дүниеден алыс жүру. 57-ші хадиске келдік. Ан Анас ибн Малик радиаллаһу анху қалат Фатимату радиаллаһу анхума. Анас ибн Малик айтады, Фатима анамыз былай деп айтты дейді. Пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам жерлеп болғаннан кейін, енді қайтыс болғаннан кейін алейхиссалату уассалам былай деп, енді біраз әрине қайғысы бар, мұны бар, сондай сезіммен айтқан сөзі. Я анасу أطابت أنفسكم أن تحثوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم تراب أي أناس أناس في الملكة وتر فاتي ما نامس خلاص سجدين جندارن تنش بولد خلاص سجدين جندارن سجدرجة رخصة بيرد على يلس نسني تبرخ سبيل دوتين يعني خد خيام روادا منوار أكيد سبب جانان يين بنش پیغمبر عليه الصلاة والسلام خلاص سجدين байтқан батылдықтарын жетті, жандарын тұныш болды, ол кісінің үстіне топырақ шашылар еді. Вақолет Фатима турадыла анхума, «Я абата, ва әкешім, мен роббихи ма адна, я абата». Өз рабысына нендей жақын ол, әкешім деп. «Жаннату фирдауси ма, ва, я абата, ва әкешім, иншалла фирдаус пейшіне барасын». «Илә Джибрилі нан'а, илә Джибрилі нан'а». Джибрил алейхиссаламға біз сенің қайтыс болған жайында хабар жеткіземіз. Ауқолет ана немесе хабар жеткіземін деп айтты. Я абата аджаба роббан даа ва акешім кеттім ғой сен деген сияқты. Өз шақырған Раббысына болып жауап берді. Яғни Раббыс оны шақырды, ол пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам Раббысына болып. Яғни бұл жерде Фатима анамыз өзінің қайырымын айтып жатыр. Әрине, пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам қайтыс болса да оны жерлеу керек, ол шариғаттың талабы. Бұл жерде Фатима анамыздың жалпы айтқаны, қалайша ол пайғамбар ғой, қалай сіздердің соншалықта жандарың тыныш болды, разы болыңдар соған, батылдықтарың жетті, ол кісі үстіне топырақ себеді. Өйткені көз тірісінде пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам ешкім шан жоғалтпайтын. Сахабалар керек болатын болса, ол кісіге оқ атылған кезде оқты өздерімен қарсы алады, өздер денесімен жабады, жандарын қиюға дайын тұратын ол кісінің өмірі үшін. Бірақ қалай сіздер қазір соны істеп жатсыздар деп, енді соншалықты бұл жерде бір қайғыдан сөйтіп айтып жатыр. Сондықтан да ғалымдарымыз айтады, сондықтан да сахабалар, енді Фатима анамыз қазіргі уақытта, сол уақытта яғни қатты қайғыдан айтып тұрған соң, кішкене эмоциясы болған соң үндемей салды, түсінді бұл әшейін, ол өзі ары қарай ешнәрсеге бармайды, тек қана қайғысын айтып жатыр. Сол үшін ешнәрсе айтпай үндемей ғана тұра салды. Әйтпесе әрине енді айтса болатын еді ғой, әрине ол шариғаттың талабы, енді ол пайғамбар болса да әкеміз болса да алейхиссалату уассалам, бірақ талабы бар. Алла тағала Құран кәрімде айтты, ол қайтыс болса сіздер не қайтадан кері қайтасыңдар ма деп, сондай аяттар бар. Қайтадан бұрынғы адасқан жолға саласыңдар ма деген аяттар бар, егер ол қайтыс болатын болса. Яғни бірақ Құран кәрімде пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам қайтыс болу жайында айтылған дейді жалпы. Сондықтан да бүйтіп айтса болатын еді, бірақ сахабалар өйтіп айтпады. Ол кісінің көңілін түсінді, қайғысын мұның түсінді. Бір жағынан бұл жерде біз не түсінеміз? Адам кей кезде эмоцияға беріліп бір нәрсе айтуы мүмкін. Жақынын қайтыс болған кезде немесе бір күйзелісте болғанда адам сол кезде кішкене үндемей салу керек, уақытша бір айтып жатқан нәрсе, қатты көңілге алмау керек ол нәрсе. Және де бұл екінші жағына қарасақ, бұл әйел кісі. Әйел кісі кей кезде сондай бір сезімдерде болған кезде, өкініште, ренішті немесе басқа бір қайғы мұнда болған кезде, ол кісінің сөздеріне біраз мән бермеу керек. Ол қайғыдан бір нәрсе айтуы мүмкін. Сондықтан да сол уақытта ол қазір енді айтып жатыр, иншалла қояды деп қоя салу керек деген сияқты. Осындай нәрселерді біз көрсек болады. Тіпті басқа да хадис бар ғой, адамның эмоциясын білдіретін. Мысалы әйгілі хадис бар тәубе жайында, пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам келтіреді ғой, қалайша алла тағала бір адам егер күнә істеп алладан ұзап кететін болса, бірақ кейін тәубесіне келіп аллаға қайтқанын оралған алла тағала жақсы көреді.
сөйтіп мысал көп келтіреді, қалайша Алла Тағала жақсы көреді сондай көп күнә жасаған пенденің өзіне қайтып қайтуын. Мысалы дейді, бір адам Сахарада жүр, күйеуінен шықты. Енді ол уақытта ойлаңыз, бізге қазіргі уақытта мынандай магазиндер, дүкендер жоқ, Сахарадан шығасың ба, өзімен бірге су аласың, суың болмаса, көлігің болмаса, үстіндегі түйенің өлім сенің алдыңда тұр емес. Сондықтан да сол бір адам мысал келтіреді, Сахараға шықты ол адам, сөйтіп ұйықтап қалды, қараса түйесі жоқ, кетіп қалды, қашып кетті. Енді ол адам не істейді? Оның түсінетіні, енді мен бұл жерде жанымды беремін, өйткені Сахара шөл дала, не істейді енді ол? Сөйтіп бір уақыттары дейді, сол адам қайғы мұңға жатып батып қат қайғыран кезде бір уақытта сол түйе келіп оның басын иіскесе дейді да, жаңа басын көтерсе алдына түйе тұр, қандай қуанышта болады ол адам. Тірі қалдым деген сөз ғой, айтқанда суым бар, барлығы бар, сол енді мен аман боламын. Тура солай Алла Тағала одан да қатты тіпті қуанады, бір оның пендесі күнә жасап қайтып келсе. Бірақ бұл жердегі маңызды мәселе, жаңағы адам сол түйені көрген кезде бүйтіп айтады екен, айтқан екен, уа Алла Тағала, мен сен құдайым, сен менің құлымсың деп айтқан екен. Негізі керісінше айтқысы келді, сен Алла құдайсың, мен сенің пендем деп айтқысы келді. Бірақ қатты сондай бір қуаныштан, яғни өзіне сөзіне мән бермей, уа Алла, сен менің құлымсың, мен сенің құдайым деп айтқан екен. Сондықтан да ғалымдар бұл хадистен біраз үкімдер шығарады. Демек адам қатты эмоция берген кезде кейбір оның сөздері есепке алынбайды дейді. Есепке алынбайды. Кей кезде енді жалпы білеміз, мазлұмның дұғасы қабыл, яғни зұлымдыққа ұшыраған кісінің дұғасы қабыл, қарғысы қабыл да. Мысалы бір адам мысалы біреудің малын жейтін болса, немесе оған қатты тесіп кеткен болса, ол кісі егер бір қарғыс айтып жіберсе, дұға айтып жіберсе қабыл болып кетеді. Бірақ кей кезде адам ешқандай оған ешкім зұлымдық істемейді, мысалы отбасында болуы мүмкін, басқа жерде болуы мүмкін, біреулер қатты жаңа эмоцияға беріліп қатты сөз айтып кетуі мүмкін, тіпті қарғыс болуы мүмкін. Демек мынау хадиске егер түсінетін болса, хадистен ол уақытта ол нәрсеге қабыл болмайды да, өйткені ол әшейін эмоцияға беріліп жатыр, ешкім оған зұлымдық жасап жатқан жоқ, ол өзі сондай кішкене ренжіп қатты сөз айтып қалған. Сондықтан да демек мына жерде қараймыз, Фатима анамыз бұл жерде де, яғни қалайша сіздер оған топырақ шашсыздар деп кішкене енді қайғыдан айтып жатыр. Бұл жаңағы хадисте де жаңағы кісі түйені тапқан кезде тура сол эмоцияға беріліп кішкене дұрыс емес сөз қолданып жатыр. Сондықтан да бұндай нәрселерді ескеру керек. Адам баласы егер сондай қатты қайғыда, қатты қуанышта бір сөз айтқан болса, қателесіп сіздің жаныңызға тиюі мүмкін, немесе бір қате сөз айтып қоюы мүмкін, кішкене кешірім жасау керек бұл жерде. Келесі хадисте ан Аби Хурайра радиаллаху анху аннаху қала қала расулуллахи саллаллаху алейхи уассалам акфиру мин зикри хазими лаззат. Көбірек бүкіл ләззатты ұмыттыратын, бүкіл ләззаттың, жақсылықтың, рахаттың былай айтқан кезде талқанын шығаратын өлімді еске алыңдар деп айтқан. Сондай хадис пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтқан, көбірек өлімді еске алыңдар. Оның пайдасы қандай? Кейбіреулер айтады, ол молдалар айтады, өлім айта береді, тозақ айта береді, қиямет айта береді. Оның пайдасы неде? Адам баласы жалпы ұмытшақ, тез бүкіл нәрсені ұмытады. Және бос уақытта бос ешқандай пайдасы жоқ нәрсеге әуес адам баласы. Сондықтан да өлімді еске алса, бірінші ол нені түсінеді? Уақыттың құндылығын түсінеді. Мен уақыт қайда жоғалтады? Ертең қайтыс болуы мүмкін, кешке қайтыс болуы мүмкін, сол үшін мен әке шешеммен хабарласайын, жанұяма кішкене мән берейін деген сияқты ғой. Бірінші раббыма мән берейін, намазды оқиын, ертең садақамды берейін, біреуді ренжіттім, соның бәрін кешірім сұрайын. Өлім бізді бірінші содан тәрбиелейді, соған бізді тәрбиелейді. Уақыттың құндылығын білуде. Сіздің әрбір күніңіз ол негізі өтіп жатқан сәт. Әрбір сәт өткеннен кейін біз өлімге бір табан жақынбыз. Сондықтан да бұрынғы Хасан аль-Басри сияқты үлкен сондай тақуа кісілердің айтқан сөзі бар. Адам баласына дейді, әрбір өткен күн және түн адам баласын қуантады. О, жаз өтті, көктем өтті, басқа өтті, анау өтті. Бірақ әрбір күннің өтуі адамның бір бөлігінің кетуі деген сияқты. Дұрыс па? Біз өлімге жақындаймыз. Сондықтан да бұл өлім деген нәрсе, әрине өмір сүру керек, бірақ өлімді еске тұту керек. Сондықтан да көбірек қабірстанға барып, туыстарымызды, әке шешемізді, жөні қайтыс болды, мысалға рахметсін, барып зиярат қылып, құран бағыштап,
кішкене еске алу керек. Мысалы, адам боласы егер шынайы өлімнен қорқатын болса, олар көп жетістікке жетеді. Мысалы, спорт жағынан болсын, немесе оқу жағынан болсын, немесе бизнес жағынан болсын, дін жағынан болсын. Ойласа, мен ертең қайтыс боламын, ертең қайтыс болуым мүмкінмін. Сол үшін мен не істеу керекпін, қазір мына уақытты бос жоғалтпай, мен алға қарай өтіп жүру керекпін деп айтады. Мысалы, қарапайым мысал. Мысалы, бәріміз жақсы көретін iPhone, Apple деген бар ғой. Ол мұсылман емес, оны жасаған кісі. Бірақ сол кісінің бір айтқан сөзі бар. Қалай осында жеттіңіз деген кезде ол кісінің бір ауыр дерті болған екен да. Сол дерті мен білетін дейді, осы дерт бір күні мені өлімге алып барады. Сондықтан да мен уақыт жоғалттым. Мұсылман емес адам өлімнен ғибрат алып пайда алып отырды. Ал біз кезінде айтамыз, өлімді айта бермеші, айта бермеші деп. Қорқыпаш деп. Не үшін, мына ләззатыңды істей берейінші, күнәға бата берейін деген сөз ғой айтқан кезде. Сондықтан да керісінше өлімнің осындай пайдасы бар. Оны еске алатын болса, ол бізді оятушы да, оятқыш. Пара алғымыз келіп отырмын, өлімді еске аласың, Алланың ертең есебі бар. Тоқтайсың. Құдай сақтасын, бір сұлуды көрдіңіз, барып сөйлесейін немесе кішкене басқа нәрседе істейін деген ой келген кезде, мә, ертең қайтыс болып кетсем. Есебі бар деген. Сол үшін бұл негізі тәрбиелеуші құрал Алла Тағала бізге ғибрат ретінде бұл нәрсені нәсіп етті. Сол үшін бұл дұрыс түсіну керек. Бәріміз бір күні бұл дүниеден өтеміз. Ол уақытта есеп бар, қисап бар. Аллаға сенген де, сенбеген адамға бәрі бұл дүниеден өтеді, ешкім мән қалмайды. Ертең есеп бар. Осыны ұмытпайық, әрбір күн үшін, әрбір іс үшін, әрбір сөз үшін адам баласы ертең сұралады. Сол үшін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтып жатыр: «Әксеру мин зикри хази мин лаззат», ләззат, бүкіл ләззаттың талқанын шығаратын, ләззатты ұмыттыратын өлімді көбірек еске алыңдар деп айтқан екен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи. Келесі хадисте ан аби салих анна наби саллаллаху алейхи салам кана юсалли хатта тарима қудама. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам соншалықты намаз оқитын дейді, тіпті оның аяғы ісіп кететін. Түнде соншалықты намаз оқитын саллаллаху алейхи салам. Әрдайым келтіретін мысал білеміз, алла есін саллаллаху алейхи салам бір рет намаз оқып жатқан кезде қасына бір сахаба келеді, артынан үйді. Ол кісі қараса, Бахара кетті дейді, Али Имран кетті. Мен ана жерде қашып кеттім деп ойласам, сол Бахара деймін. Қанша ол? Ең ұзақ сүре. Енді әрбір парада 20 бет болатын болса, 41, 50 бет дейді. 50 беттен тек Бахара сүресі. Субханалла. Енді алла есін саллаллаху алейхи салам соншалықты намаз оқиды депті, аяқ ісіп кететін. Фақил ала, я Расулалла, сөйтіп оған сұрақ қойды. Уа алла елшісі, инна аллаха азза ва жал қад ғафара лака ма тақаддама мин дамбика ва ма таахара. Уа алла елшісі, расында алла тағала бүкіл сенің күнәңді кешірді, алдын істегенде, кейін істегенде. Сөйтіп алла елшісі саллаллаху алейхи ва саллям не жауап берді? Афала акуну абдан шакура, мен алла тағалаға шүкіршіл құл болмаймын. Аллаға шүкір қылатын, аллаға алғыс айтатын құл болмаймын ба деп. Е, алла тағала шынымен мені кешірді, мені пайғамбар қылып, маған мәртебе берді. Мен соған алла тағала рахмет айтпаймын ба? Бірақ қараңыз, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям негізі айтып жатқан барлық шүкіршілігі тура жолға салған себепті алла тағала оны. Дұрыс па? Сол көбінесе соған. Және де күнделікті шейін қарапайым тамағына, қарапайым тұрған жеріне, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям қайтыс болғаннан кейін олардың жұбайларын біріне сұрайтын, алла саллаллаху алейхи ва саллям кезінде қандай тамақ ішті, сол тамақты бізге пісіріп берші. Сол кезде оның кісінің жұбайы айтады, мен қазір пісіріп берсем, сіздер оны жей алмайсыңдар ау деп айтқан екен, қараңыз. Соған шүкір етеді. Енді біздің қандай нығметтеріміз бар, киіміміз қандай, тамағымыз қандай, қазір заман қандай деген сияқты. Басқаша біздің шүкір етуіміз одан есе-есе болу керек. Және де біздің халіміз белгісіз, ол пейіш бола ма, тозақ бола ма. Сондықтан да біздің аллаға ұмтылуымыз басқаша болу керек. Бір ғалым айтты ғой, аяғы іскенше дейін намаз оқитын пайғамбардың біз үмметіміз дейді, бірақ біз көзіміз іскенше дейін ұйықтаймыз деп айтқан екен. Көзіміз іскенше дейін ұйықтаймыз. Ол кісінің аяғы ісіп кеткен болатын болса, біздің көзіміз ісіп кетіп жатыр ұйқыдан, бірақ та өкінішке орай. Сондықтан да ғалымдарымыз айтпақшы, мысалы бір адам көп өмір сүреді, бірақ ол адамның бүкіл 90 жас, 80 жас, 100 жас өмір сүруі барлық өмір сүру болып саналмайды. Сол уақытта алла разылығы үшін не істеді, қандай пайда келтірді, сол нәрсе оның өмір сүрген уақыты болып саналады. Сондықтан да біз мән берейік, біз не істеп жатырмыз, қандай амал қылып жатырмыз,
бүгін бір зікір бастайық, Құранның бір бөлігін оқуға бастайық, бір нәфіл намазымызды бір бастайық. Келесі хадис сол жайында осы мен иншалла намаз уақытта кеп қалды, осыны айтып аяқтаймыз иншалла. Ана би салих аннаху қала саалту айша ва умму салима радиаллаху анхума айюл амали кана ахабба иля расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллям. Бір кісі Айша анамыздан және умму салимадан, алла ейсін саллаллаху алейхи ва саллям жұбайлары, содан сұрады дейді, қай амал алла елшісіне ең ұнамды амал болатын, қай істі алла елшісі саллаллаху алейхи ва саллям көбірек жақсы көретін. Қол ата ол екеуі де былай деп жауап берді: ма дама ва ин қалла, аз болса да үнемі болған нәрсені жақсы көреді, аз болса да үнемі. Мысалы бүгін духа намаз оқыңыз ба, тастамаңыз, егер ертең де оқыңыз, әрі күнде оқыңыз духа намазыңызды. Бүгін тахаджуд намаз оқыңыз ба, екі рекат, төрт рекат, ертең де әрі күн немесе аптасына екі үш рет оны тастамай оқыңыз. Біреулер жақсы тахаджуд намаз дейді да бастаймын дейді да барады екі үш сағат оқиды, кейін болды өмірде оқымайды. Сондықтан да аз болса да үнемі болған жақсы. Бұл тек қана ғибадатта емес, бүкіл нәрседе. Мысалы бір адам деп айтайын, Құран үйренгісі келіп жатыр, қазір келеді да болды мен бас салып күні бойы оқиды, кейін шаршап қалады, ертеңгі күні оқымай қояды. Жоқ, аптасына екі үш рет кел дәріске, екі үш рет оқы, иншалла екі үш айда үйренесің Құранды. Солай, тура солай. Бір ағылшын тілі болсын немесе басқа бір нәрсе болсын үйренгіңіз келіп жатыр ма, бірден бас салмаңыз. Бас салмаңыз, шаршап қаласыз. Өзіңізге кәдімгі тәртіп қойыңыз, дәріс қойыңыз, оқыңыз. Аз болса да үнемі болған нәрсе сізді жеткізеді. Ал кейін белгілі бір дәрежеден өткеннен кейін сіз Құранды үйрендіңіз, жақсы оқисыз, сізге қазір оңай, оңай. Одан кейін қоса бересіз, күні бойы оқисыз ба, жарты күн оқисыз ба, ол кезде оңай болады. Сондықтан да ғибадатқа тура солай. Зікірді мысалы бастадыңыз ба, таңертең кешкі зікірді тастамаңыз, тастамаңыз оны, тастамаңыз. Оларға үйрендіңіз ба, тағы нәфіл намаз қосыңыз өзіңізге. Оларға үйрендіңіз ба, нәфіл ораза қосыңыз өзіңізге. Оған да бейімделдіңіз ба, садақаны қосыңыз өзіңізге деген сияқты ғой. Ал енді қазір бәрін бірге мен істеймін деген адам, ол әрине өз өзінен көбінесе жеңіліп қалады, сөйтіп тастай салады бүкіл нәрсені. Сондықтан да аз болса да үнемі болғандар. Мен азан уақыты келіп қалды, бір хадисте бүйтіп келеді: пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның мінез құлығы дейді, сіркіреп ақырын ғана жауатын жаңбыр сияқты болатын дейді. Қараңыз, ақырын ғана сіркіреп жауатын жаңбыр сияқты болады. Ол жаңбырдың қандай қасиеті бар ондай жаңбыр? Ол көп жауады да, бірнеше күн апталап жауы мүмкін да. Ал тез мынандай нөсерлеп келетін жаңбыр, ол тез бітіп қалады. Бұл жаңа ғана жауған сияқты болады, қарайсыз, енді бұл жаңбыр жоқ болып табады, күн ашық. Сондықтан да міне адамның керісінше, егер аз бұл бір үнемі істейтін болса, сол нәрсесі оны мақсатқа жетелейді. Алхамдулиллахи раббил аламин, раббана зидна илман нафиа ва ризқан тойиба ва амалан мутақаббала, амин. Аллаху акбар.